миллиардтаған көрсетілімнен түк пайда жоқ. YouTube әлігінгі дейін Google-ды шыңға батырып келеді. Apple жарты миллиард төлеу тиіс. Купертиндықтар патентке қатысты кезекті істе жеңіліс тапты. Мәжбүрлі шоппингке қарсы шыққандар Lenovo компаниясының сайтына шабуыл жасалды. Армысыздар, бұл Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарды Gangnam Style билетіп шаттандыратын жоба әлі күнге дейін есіне табыс әкелмей жатқаны туралы ақпардан бастаймыз. YouTube-тің аты жер жарып танымал болғанымен жоба табысты деп айтуға келмейді. Сенімді дерек көзіне сілтеме жасаған Wall Street Journal басылымы видео сервис иесіне әлі күнге дейін табыс әкелмейді деген мәлімдеме жасады. Тіпті миллиард қолданушының өзі есепке алынбайтын көрінеді. Адамзаттың есі шығып билейтін Gangnam Style-ы YouTube бетіндегі танымалдылықтың жарқын үлгісі. Сөйтсек, бейне хостинг бетіндегі каналдың 9% ғана көрсетілімнің 85% қамтамасыз етіп отыр екен. Бұдан сайтта танымал роликтердің аздығын көруге болады. Ал Google болса, оның қалыпты қызмет етуіне қыруар қаржы жұмсайды. YouTube бетіндегі бейне роликтерді әлемнің көп халқы тамашалайтынын білеміз. Алайда бейне хостинг 4 миллион доллар пайда әкелгенімен сол ақша түрлі шығындарға кетеді. Сонда жоба өзін ғана ақтап тұр деген сөз. Ал бейнені орналастырушылардың туындыны әлеуметтік желінің бетіне көшіру мүмкіндігі салдарынан Google пайдадан қағылып отыр. Есесіне Facebook-тың жағдайы жақсы. Мұндағы 1,13 миллиард қолданушы 12 миллиард пайда әкеледі. Оның 3 миллиарды Марк Цукербергтің қалтасына кететін таза табыс. Осыны ескерген Google басшылығы жақында YouTube бетіне ақылы жазылуды енгізуді көздейді. Apple тағы бір патенттік тартыста жеңіліске ұшырады. Бұл жолы купертиндықтар Техастың Smart Flash компаниясына 533 миллион компенсация төлесін деп сот алқасы қаулы етті. Екі тарап iTunes онлайн дүкенінде қолданылатын өнертабысқа қатысты авторлық құқықты бөлісе алмай келеді. Атап айтқанда төлем жүйесіне кіру мен мәліметтерді сақтауда дау шықты. Жалпы Smart Flash шығында 800 миллионға бағалап сотқа арыз жазған, алайда купертиндықтардың заңгерлері де қарап қалмады. Олар барынша сот алқасын арызданушы тараптың әрекетіне назар аударуға шақырды. Заңгерлердің айтуынша компания ақыш нарығында танымал емес, бұл Apple-ден ақша алуға қатысты қозғалған кезекті іс. Себебі Smart Flash ешқандай өнім өндірмейді, жұмыс орындарын құрмайды, бар болғаны патенттік жүйені қолданады. Алма компаниясының мамандары айтқан сөздің жаны бар. Себебі Smart Flash осындай патентке қатысты дау шығаруды әдетке айналдырған. Кезінде Samsung, Amazon және Google сот алдында жауап берген еді. Соған қарағанда, ақша таба алмасаң, оны сот арқылы тартып алудың жолын ізде деген жаңа тезис пайда болар. Мәжбүрлі шоппинг үшін есе қайтару. Қытайлық Lenovo компаниясының сайты шабуылға ұшырады. Тіпті Lizard Squad деп аталатын хакерлік топ әс-әрекетті өз мойындарына алған. Қаскүнемдердің айтуынша олар Lenovo өнімдеріне алдын ала орнатылған бағдарламаға қарсы сайтқа шабуыл жасау арқылы наразылықтарын білдірмек болыпты. Жақында Lenovo сайтына кірген қолданушылар безендірілген парақшаның орнына хакерлік топ Lizard Squad-тың суреттерінен тұратын слайд-шоуды көрген. Туынды классный мюзикл кинофильміндегі Breaking Free анимен көркемделіпті. Айтпақшы аталған кибер шабуылшылар осыған дейін Facebook, Sony және Malaysia Airlines компанияларын шабуылдағаны белгілі болды. Жарты сағатта қаскүнемдердің жолдары кесілді. Алайда компания сайты көпке дейін ашылмай тұрған. Одан басқа Lenovo-ның қауіпсіздік бойынша мамандары компанияның электронды поштасы ұрланғанын анықтады. Қаскүнемдерді осыған итермелеген Super Fish бағдарламасы болуы мүмкін. Бұл жиынтық йога құрылғыларының кейбір модельдеріне орнатылған бағдарламалық қамту қатарына кіреді. Негізгі міндет сізді қызықтыратын тауарларды арзан бағамен тауып, шоппинг жасауда кеңес беру. Соған қарағанда компьютерлік шабуылшылар қанағатсыз байлар мен ауқаттыларға қарсы күресетін Робин Гуд атануды көздеген болу керек. Құрастырушылар осылайша әзіл қалжыңды түсіне білгені қандай жақсы. Нәтижесінде күлкіге бөлейтін өнімдер дүниеге келіп жатыр. Осыған ұқсас құрылғылармен алдағы шығарылымда да таныстыратын боламыз. 24 кезде арнасынан берілетін Пронет бағдарламасын жіберіп алмаңыздар.